Қошақаным мен, құлыным, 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 Алла бере салған. Сәлем, мен болашақ атам мен әжем және жақындарым. Мен сіздердің көптен күткен сәбилеріңізбін. Бірақ кішкентай болсам да, қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Әкем Елнұр мен анам Айдананың махаббатынан жаралған бақытпын. Және де мен сіздердің сегізінші немерелеріңізбін. Қазір анамның құшағында жатып, әр дауысты естіп жатырмын. Және мені ойнататын, мені қарайтын аға әпкелерім көп екен. Айтпақшы, менің ұл немесе қыз екенімді тіпті анашым да білмейді. Бүгін сіздер менің бар екенімдігімді білдіңіздер. Осы жылдың желтоқсанның 15-іне дүние есігін ашатын боламын. Мен сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын.